Маңғыстау облысында бір күнде екі бірдей емдеу орны ашылды. Жыңғылды және Үштаған ауылдарында бой көтерген дәрігерлік амбулаториялар Саламатты Қазақстан бағдарламасы аясында салынған. Ауыл тұрғындарының денсаулығын түзету мақсатын көздейтін шараға көпшілік дән риза. Жыңғылды ауылының тұрғындары үшін бүгін ерекше мереке. Дертіне дауа іздеген тұрғындар бұрын салынғанына 45 жыл болған ескі ауруханаға баратын еді. Енді басы ауырып балтырсыздағандар заманауи үлгідегі дәрігерлік амбулаторияда емделетін болды. Жаңа нысанның құрылысына 174 миллион теңге жұмсалған. Амбулатория ауыл тұрғындарын ақшамдалып, негізгі медициналық қызметтер көрсетуге бағытталған. 10 төсекті күндізгі стационар да жұмыс істейді. Терапевт, гинеколог, тіс дәрігерлер бар. Құрал жабдықтар толықтай жаңартылған. Барлық кабинеттер жабдықталған. Стоматологический кабинет отдельный, процедурный кабинет бөлек, егу кабинеті бөлек, УЗИ кабинеті бөлек. Врачтардың да әрқайсына өзінің терапияға, педиатрияға барлығына бөлек-бөлек кабинеттері бар. Қуаныштымыз. Осы күнге жеткізген осындай жаңа ғимаратқа жұмыс жасауымызға мүмкіндігіміз толық болып тұр қазір. Шағын ауылда ультрадыбыстық зерттеу аппаратымен жұмыс істейтін маман тапшы. Сондықтан да аудан орталығынан аптасына екі рет арнайы маман келетін болды. Жыңғылдыда қазір 3,5 мыңға жуық тұрғын бар. Халық өсімі де жаман емес. Жылына 100-ден астам нәресте дүниеге келеді. Ауылдықтар жаңа мекемеде сапалы медициналық қызмет көрсетілетініне сенімді. Амбулаторияға келіп, дәрігерге қаралып, өзіміздің диагноздарымызды қойғызып, ауылымыздың өте қатты қуанышты екенін айтқым келіп тұр. Елбасының қолдауыменен, үкіметтің қолдауыменен ауылдық тұрғындарға, ауылдық жердегі елді мекендерге жақсы көңіл бөлініп жатыр. Осындай емдеу орны Үштаған ауылында да пайдалануға берілді. Ұзақ жыл ескі мектептің бір бөлігінде отырған дәрігерлер енді типтік ғимаратқа көшті. Жоба құны 126 миллион теңге. Ауылда бұрын-соңды болмаған медициналық құрылғылар мамандардың мүмкіндіктерін арттырды. Бұрын өзі аппараты біздерді ойшы жоғы, өзіға түсіру үшін біздер Ақтауға шетпеге жіберетін едік. Енді қазір өзімізден маман дайында бардыңыз өзі аппаратқа. Аптасында екі рет түсіреді шетпеден өзі шақыртып, керек адамдарды сол кездер жинап түсіріп аламыз. Тағы бір жетіскендігі біздерде стоматолог кабинет ашылды. Бұрын стоматолог кабинет жоқ еді. Бұдан бөлек әр саланың дәрігерлері де жұмыс істейді. Мамандар жаңа ғимаратта соңғы үлгідегі қондырғылармен сапалы қызмет көрсетуге дайынбыз дейді. Игі іс ауылдықтардың әлеуетін көтеру мақсатында жүзеге асуда. Жездірәбіл Нұрлан Өтегенов, Қазақстан ұлттық арнасы, Маңғыстау облысынан.